жайдарман әлемінің көрермендері! Достар, жаңа маусым, жаңа құрам. Жігіттер, командамызға Ая есімді қыз келді. Бұл менің сүйіктім. Ая көз қақты? Енді бауырым бір рәшке жей беріп шаршай дегенсің. Түсінбедім. Ая көз рәшке жей, рәшке істей беретін еді, мына қыз мала десе, манты пельмен істейді. Жаңа құрам демекші, биыл маусымда кәдімгідей қазылар алқасы өзгеріп қалды. Мысалға, Жандарбек Бұлғақов ағамыз келіп қапты айтыстан. Боксы келді екен қайтыстан. Михас. Ой, бұл кісі деген құран ғой, айырмашылығы бір шайқыстан. Боксы берсек шеге мекен айқыстан. Боксы кешегі Абай Сүйінбай атларының жалғасы ғой. Е, Шалқарбай, мен саған қашан айтам, жайдарманға бір айтыскер жетеді. Құрметті достар, жігіттер, халыққа тез таңғалу үшін хайп керек. Дұрыс, хайп керек. Сіздермен бірге Мұхит Сапарбай, жайдарман шоу. Ассалаумағалейкум. Привет. Есенин Лёке мырза, Қазақстанда бокс бар ма? Бар. Жарайды, бүгінгі жайдарманның жүргізушісінің жайдарманға киіп келген лукының құнын білейін. Пиджак шалбар Армани 200 000 теңге. Рубашка Луис Витон 100 000 теңге. Туфли Доджи Гавана 100 000 теңге. 2000 теңге. Эй, ремен айтып атыр. Көппен ата. Пиджак құдалық тегін. Рубашка кит тегін. Мәсі 1000 теңге. Галёш 1000 теңге. Нәски 450 теңге. Тағы да нәски 450 теңге. Тағы нәски 450 теңге. Не үшін қабат-қабат нәски киіп алғансыз? Ей, Бек, сен эфирде жүрген мықты-мықты жұлдыздар салатын еді ғой? Мынау не мынау? Эфирге осындайлар шығып кетті, осын салып жүрмейді қазір. Олай болса эфирде апорт, кеттік! Достар, алғашқы әзіл. Мафия ойынын көп ойнаған прокурор. Сен барға көп сөйлеп кеттің. Сен ау қылмыскер осы. Өзінің қаласының әкімімен бірге моншаға түсіп жатқан қарапайым тұрғын. Сізді енді мойындайым. Неге? Халықпен моншаға түсіп жатсыз. Достар, қазір кез келген жаңалықты креативпен жеткізу сәнге айналып кеткен. Сонымен романтик сот төрағасы. Сотталушы, шарды жарыңыз. Үш жылдан бес жылға дейін. Құрметті достар, байқасаңыздар, жайдарманда Көпен Әмірбек атамыз кез келген әзілден мән мағына тауып, оның астарын іздеп жатады. Сонымен тамашалайық. Үнді кинофильмдерінде фантазияға көп ерік береді. Сонымен қазақ қылмыскерін үнді тергеушілері, үнді қылмыскерін қазақ тергеушілері ұстап алыпты. Бананмен атып өлтірдім дегенің артық емес пе, бауырым? Солай болып қалды енді. Менің таңғалып тұрғаным, мен сені 2 сағат бұрын қақ маңдайыңнан атып едім, әлі өлмедің ғой сен. А? Көбе келе жатыр, көбе келе жатыр, көбе келе жатыр. Бұл әзілде бір мән бар. Жастардың айтқысы келгені, мынау ойларын майдан қыл сорғандай қып айтып отыр. Мынау адамның ажалы бір бананнан келгісін айтқысы.
Құрметті достар, тарихқа көз жүгіртетін болсақ, Абай атамыз өзінің көптеген шығармаларын алғаш кезде өзінің досы Көкбайдың атынан шығарып отырған. Е, ойлаңдаршы, сол Абай атамыздың бүткіл шығармалары сол кісінің атынан жазылып кетсе, сол кісі кетіп қалса, қалай болар еді? Мысалы, биыл Хәкім Көкбай атамызға 175 жыл болар еді. Онда Көкбай жол деген 4 томдық роман эпопея шығатын еді. Көкбай атамыздың 45 қара сөзі мен оқулықтары болатын еді. Кейбір әншілер болар еді. Мысалы, Көкбай Бегей деген әнші болады. Көкбай Скинос деген... Hey. Көкбай Аязбай дейді нәзіл қой бар. Ең қызығы. Mm-hmm. Біздің университет Көкбай атындағы қазақ ұлттық педагогикалық университеті болатын еді. Бірақ тарих барлығын өз орнына қойды. Сіздерден алдарыңызда өнер көрсеткен тұңғыш университеттен келген апорт Жайдарман тобы. Биыл Абай атамызға 175 жыл. Әдемі қошан жайған бағын.